Сәлем, достар! Пиндуодуода товар іздеу жолдарын көрсетіп өтемін. Ол үшін соңына дейін қарап өтіңіздер. Бірінші басты бетке кіреміз. Осы жерде камерамен іздеуге болады және жазып, переводқа аударып іздеуге болады және осы жерде осыларды өткізу арқылы іздеуге болады. Бұл екінші қатарда женский киімдер, көйлектер, футболкалар, өздеріңіз таңдасаңыздар болады. Үшінші қатарда детский аралас, төртінші қатарда сумка, аяқ киім, бесінші қатарда тұрмысқа қажетті заттар, посудалар, қыздарға керек жарақтар, боянатын заттар, одан кейін мужской киімдер, балаларға арналған, одан кейінгі қатарда іш киімдер, трусы, носкилер, одан кейінгі қатарда мебельный заттар, диван, кроваттар, одан кейін қытайдың тамақтары и үйге керекті кілем, постельное белье, полотенцалар, одан кейін сумка, аяқ киім, машина, одан кейінгі қатарда аксессуарлар, очки, цепочка, сырғалар, одан кейінгі қатарда ас үйге керекті жарақтар, одан кейінгі қатарда телефон, ноутбуктар, бұл қытайлардың тағамдары и машинаға керекті заттар, одан кейінгі Барлық заттарды осылай өткізу арқылы таңдаймыз және переводқа ауыстырып тапса, іздеп, жазып, іздесеңіздер де болады. Назарларыңызға рахмет. Соңына дейін қарағандарыңызға. Лайк басып, комментарий жазып, қолдап кетіңіздер.